Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабақта біз жұқалы инсанның формуласын қарастырамыз. Жалпы жұқалы инсанның формуласы не үшін қажет деген сұраққа жауап беретін болсақ, жұқалы инсанның формуласы бізде мысалы кейбір есепте болады. Денедің линзаға дейінгі арақашығын анықтау, болмаса кескіннің линзаға дейінгі арақашығын анықтау, фокус аралығын анықтау деген сияқты есептер кездеседі. Жұқалы инсанның сол есептің, яғни арнайы формуласы болады. Ол формуласы міне мына төрт бұрышпен белгіленген. Бірақ формуласы. Осы формуланы жаттап алсаңыздар, сіздер осы жаңа айтылған үш физикалық шаманы анықтай алатын боласыз. Енді осы формуланың ішінде әр әріпті қарастырып көрейік, иә? Бірінші Д дегеніміз не? Бұл Д дегеніміз денеден линзаға дейін, линзаның центріне дейінгі қашықтық. Яғни бұл есепте мысалы кескін берілген. Дененің линзаның алдында кескін пайда болған. Дене мен линзаның арасындағы арақашықтық, ол міне мына жерде Д мен көрсетіліп тұр. Дене мен линзаның арасындағы арақашықтық Д мен белгіленіп тұр. Ал F дегеніміз кескіннен линзаның центріне дейінгі арақашықтық. Яғни ол бізде линза кескіннің арасындағы арақашықтық. Ол кішкентай F әрпімен белгілейміз. Ал F дегеніміз фокустық арақашықтық, яғни центрден фокус нүктесіне дейінгі арақашықтық бізде фокус аралық болып есептеледі. Осы D-дан бірді, яғни дененің линзаға дейінгі арақашықтығының кері шамасын қосамыз, кескіннің линзаға дейінгі арақашықтығының кері шамасын, онда шығады фокустық арақашықтықтың кері шамасына тең болады екен. Болды. Былай қарасаңыздар, формуласы қиын емес. Әрбір әріптің нені сипаттайтын білсеңіздер, сіздер осы формуланы қолданып есеп шығара аласыздар. Бары арақашықтық болғандықтан барлығының өлшем бірлігі метр. Бірақ осындай есеп шығарған кезде біз білеміз, өткен сабақта айтылған, кескіннің шын болатын жағдайлар болады. Сосын жинағыштың екі түрі бар, біреуі шашыратқыш, біреуі жинағыш дегендей. Сол кезде мына формуламыз қандай өзгеріске ұшырайды. Егер де біздің линзамыз жинағыш болатын болса, мына таңбаның алдына плюс таңба қоямыз. Ал шашыратқыш линза болатын болса, онда таңбасының алдына минус қоямыз. Яғни фокустан бірдің алдына минус қоямыз. Ал кескін шын болатын болса, кескін қай уақытта шын болады? Кескін мен дене линзаның екі жақ шетінде орналасса, онда ол шын. Яғни бұл жерде экран қоятын болсам, мен нақты төңкерілген кескінді ала аламын. Яғни шын болса, онда мен кішкентай F-тан бірдің алдына плюс таңбасын қоямын. Ал кескін ала алмаған жағдайда, жалған кескін болған кезде, біз минус таңбасын қоямыз. Енді D жаңа айттық, дене мен линзаның арасынан қарағаштық. Егер де денеміз шынайы өмірде бар болса, онда плюс қоямыз. Кейде біздерде болады, мысалы, екі линзаны қолданатын жағдай болады. Бірінші линзадан кейін кескін пайда болды. Сол кескінді пайдалана отырып, тағы да екінші кескін алған кезде, сол бірінші кескініңіз нақ өмірде жоқ дене болғандықтан, біз оның алдына минус қоямыз. Жалпы таңбалар түсінікті болды ма? Қажет болса дәптерлеріңізге жазып алыңыздар, себебі бұл таңбалары өте маңызды. Енді осыны қолданып, нақты суреттер бойынша формулалар қалай өзгеретін талдап көрейік. Мысалы, мына суретті қарайық. Денені бір фокус пен екі фокусының арасына қойған, міне АБ денесі берілген. Осы дененің кескініне қарап отырсаңыздар, сіздерде үлкейтілген, төңкерілген кескін алдыңыздар. Енді денеміз алынған, дене арқылы алынған кескініміз шынайы өмірде бар. Себебі денеме кескін линзаның екі жақ шетінде орналасқан, сол үшін біз кескін шын деп айталамыз. Жинағыш линза, себебі ортасында қалынды қалың, ал екі шеті жұқа. Сол үшін кішкентай үлкен F-тің алдына плюс қоямыз. Бұл есепте жұқа линзаның формуласы ешқандай өзгеріске ұшырамайды. Яғни қалай бар, солай ала береміз. Келесі есепті қарасаңыздар, кескін АБ денесі берілген, бір фокустың ішінде орналасқан. Бірақ
алынған кескіні қарап отырсаңыздар, линзадан өткен сәуле ешқандай кескін беріп отырған жоқ. Яғни мына жерде экранда нүктелер қиылса, онда біз кескін алатын едік. Бірақ кескін пайда болған жоқ. Біз жорамал осы сызықтардың сәулелердің созындыларын алып, олар осы жерде пайда болады деп, біз өмірде жоқ жорамал кескінді аламыз. Яғни жалған кескінді аламыз. Жалған кескініміз бізде үлкейтілген тура кескін болып тұр. Жалған кескін болғандықтан кішкентай F-тің алдына минус қоямыз, және жинағыш линза болғандықтан үлкен F-тің алдына плюс таңба бола береді. Сонда бізде линзамыздың таңбасы жинағыш, сол үшін ешқандай өзгеріс ұшырамайды. Денеміз шын өмірде бар, сол үшін додан бірдің алдына плюс қоямыз. Ал фокус линзадан кейін бізде кескін болмады, бірақ сәулелердің созындысы жалған кескін берді, сол үшін таңбасына минус қойдым. Одан кейін шашыратқыш линзаны қарайық. Шашыратқыш линзада бізде мынау дене, объектив. Осы дене арқылы біз жорамал, яғни кескін мен линза дененің кескін екеуі линза бір жақ шетінде орналасқан, кішірейтілген, тура және жалған кескін алып отырмыз. Яғни өмірде жоқ кескін алып отырмыз. Жұқа линзаның формуласы қалай өзгереді? Біріншіден бұл линзаның түріне қарайық. Бұл шашыратқыш линза. Сол үшін кішкентай үлкен F-тің алдына біз минус таңбасын қоямыз. Шашыратқыш линзаның алдына F-тан бірдің алдына минус қоямыз дегенбіз. Дене нақ өмірде бар, сол үшін таңбасы плюс. Енді кішкентай F-іміз кескін жалған болғандықтан кішкентай F-тің алдына минус қоямыз. Осылай біздің жұқа линзаның формуласы өзгеріп отырады. Бірақ ережені түсініп алатын болсаңыздар, кескінді сіз алатын болсаңыздар, сізге ешқандай қиындық болмайды деп ойлаймын. Енді есеп шығарып көрейік. Ол үшін еске түсіреміз, осы жұқа линзаның формуласын мықтап отырып жаттап алыңыздар, балалар. Дене мен кескіннің кері шамасын қосқан кезде бізде фокус аралықтың кері шамасына тең болады екен. Жинағыш линзаның алдына плюс қоямыз, F-тің бір алдына. Егер шашыратқыш линза болса, фокус аралықтың алдына минус таңбасын қоямыз. Егер де кескін нақ өмірде бар болса, яғни дене мен кескін шынайы өмірде бар болса, кескін мен дене линзаның екі жақ шетінде орналасса, ол шын, онда F-тан бірдің алдына плюс қоямыз. Егер де экранда ешқандай кескін ала алмасақ, кескініміз жорамал, жалған болса, онда кішкентай F-тің алдына минус қоямыз. Денеміз шын болса, плюс қоямыз алдына, денеміз жалған болса, минус қоямыз. Енді есеп шығарып көрейік. Жинағыш линза, мен астына сары белгімен көрсетіп қояйын, себебі өте маңызды ақпараттар, жинағыш линза. Жинағыш линзаның фокустық арақашықтығы. Фокустық арақашықтық бізге не тау керек? Үлкен F тау керек. Егер де линзадан дене мен линзаның арасында арақашықтық 15 см болса дейді. Яғни D-міз 15, ал кескін мен линзаның арасында арақашықтық ол 10 см болса. Бізге үлкен F тау керек. Біріншіден кескін жалған туралы айтылмаған, жинағыш линза туралы айтты, сол үшін барлық таңбасын біз плюс деп ала береміз. Мәндерін қоямыз, D мен кішкентай F-тің мәнін 15-тен 1, 10-дан 1 ортақ бөлімге келіп, бізде жауапты алатын болсақ, бізде 6 см шығады. Оқушылар, бұл жерде F-тан 1-дің жауабы 6-дан 1 деп қалдырмаймыз, міндетті түрде төңкеріп, F-тің өзін аламыз жауапты. Яғни бұл есептің жауабы 6 см шығады екен. Ал енді екінші есепті қарайық. Екінші есеп, дене мен линзаның арасында арақашықтық 30 см, фокустық арақашықтық 20 см. Линза мен дене арасында арақашықтық 30 см, фокустық арақашықтық үлкен F бізде 20 см. Жинағыш линза, жалған кескін туралы ештеңе айтылмады. Дене жалған туралы ештеңе айтылмады. Сол үшін тағы да жаңағы формуламыз барлығы плюс. Бірақ тек әріпін өзгеріске ұшырады, яғни бізде кішкентай F белгісіз, сол кішкентай F-ті тауып керек біз. Нәтижесінде бізде кішкентай F-тің мәні ең соңында 60 см шықты болды. Осылай ескере отырып шығарамыз. Енді үшінші есепті қарайық. Үшінші есепте бізде шашыратқыш берілген.
тағы да белгілеп қояйын. Шашыратқыш линза берген. Және фокустың арақашығын анықта дейді, яғни бізге үлкен F жоқ. Дененің линзадан 15 см қашықта тұр дейді. Бізде кішкентай D-міз бар. Ал оның кескіні F 6 см қашықта тұр. Шашыратқыш линза болса, балалар, үлкен F-тің алдынан не таңба қоямыз? Минус таңба қоямыз. Сонымен қатар, бізде есепте жалған кескін туралы айтылмады, бірақ біз білу керекпіз. Бізде шашыратқыш линзадан әрдайым жалған кішірейтілген кескін аламыз. Сол үшін сіздер үлкен F-тің да, кішкентай F-тің алдына минус қоямыз. Бірінші себеп, үлкен F-тің алдына минус қою себебіміз ол шашыратқыш болғандықтан. Және шашыратқыш линзада әрдайым кескініміз жалған болатын болғандықтан, кішкентай F-тің алдына да минус қоямыз. Ары қарай мәндерін қоятын болсақ, D-міз 15-тен 15, үлкен кішкентай F-міз 6, яғни осы есепті соңына дейін шығаратын болсақ, бізде F-міз 10 см шығады екен. Сіздерге тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Міндетті түрде есепті толық оқимыз, және таңбалардан шатаспауға кеңес беремін. Жақсы, сау болыңыздар!